Қазақстанда медициналық бетпердеге сұраныс артты. Осы тауарды өндіретін бір ғана компания бүгінде үш ауысыммен жұмыс істеуімізге тура келіп отыр дейді. Елдің есін шығарған коронавирустың салдарынан әсіресе қытайлықтар бетпердені қап-қабымен сатып алуға дайын екен. Қауіпті індет басталғалы медициналық маскаларға сұраныс елде 10 есе артқан. Бір күнде компаниялар орта есеппен 20 мыңға жуық арнайы респиратор жасап шығарады. Осы тұста қытайлық компанияларда елге ағылуда. Алайда отандық өндірушілер әуелі ел нарығын толық қамтып алмай, бетперделерді экспортқа шығармаймыз дейді. Работаем в двух направлениях, как в тендерном. Біз қазір қызу жұмыс істеп жатырмыз. Ең бірінші кезекте денсаулық сақтау министрлігі берген тапсырманы орындаймыз. Яғни солардың тапсырмасын әуелі жасаймыз. Тек қазір кезде қытайлық компаниялар келіп маска сатып алуға ниетті екендерін жеткізді. Алайда нақты мөлшері белгісіз, өйткені олар өте көп сатып алғысы келеді. Дегенмен біз ішкі нарықты қамтымай шетке медициналық бетперделерді сатпаймыз. Айта кеткен жөн, кәдімгі бетперделердің қауіпті вирустан құтқарып қалуға қауқар жоқ. Ал арнайы респиратордың бағасы 200 теңгеден асады. Сондай-ақ ол адамды індеттен 4 сағат бойы қорғап тұруға шамасы жетеді дейді мамандар. Сондай-ақ елімізде коронавирус бойынша инфекциялық ауруханалардағы төсек орындар саны 5 мыңға артпақ. Бас санитар дәрігер Жандарбек Бекшиннің сөзінше, ауру тарай қалған жағдайда 6 мың орын дайын екен. Сондай-ақ Қазақстан дәрігерлердің біліктілігін арттыру үшін Қытайға жіберуге әзір. Еліміздегі әлемді шарлаған дертке қарсы тағы да қандай шаралар жүзеге асырылмақ? Әріптесім Арай Сүгірбайдың материалында. Өкінішке орай коронавирусты жұқтырғандар саны әлемде 2744 адамға жетті, ал қайтыс болғандар 80-ге жуықтаған. Пневмонияның бұл түрі Қытайдың Ухань қаласынан шығып, Оңтүстік Корея, Таиланд, Жапония, Филиппин, ақшта және Еуропа елдерінде анықталды. Вирустың нақты қайдан, неден шыққаны белгісіз, бірақ шетелдік басылымдар болжамды ақпараттар таратуда. Яғни коронавирус Ухань қаласындағы құпия зертханадан таралған болуы ықтимал. Израильдің бұрынғы барлау офицері Дэнни Шухаманның айтуынша, бақа шаяндарға эксперимент жасалып, оның бірі сыртқа қашып кетуі мүмкін. Не болса да, дерт ошағы Ухань қаласы карантинге жабылғаны баршамызға аян. Аймақта қазір 98 қазақстандық студент қалды. Солардың бірі Гүлбақыт шаһардағы жағдайды баяндады. Анау айтқандай қарбалас жоқ. Шаһарда барлығы тыныш, әркім өз ісімен айналысып жатыр. Дүкендер, сауда орындары да штатты режимде жұмыс істеуде. Кейбіреулері жаңа жылдық мерекеге орай түске дейін қызмет етеді. Бетпердеміз бар, азық-түлікте жеткілікті, тапшылық сезілмейді. Сондықтан дүрлігудің қажеті жоқ. Қауіпті аймақта қалып қойған студенттерді елге қайтару мәселесін үкімет қысқа мерзімде шешпек. Ал шекара қызметі келіп жатқан азаматтардың толық тізімін түзіп отыр. Осы кезде Air Astana мен SCAT әуе компаниясы Қытайдан жолаушыларды тасымалдауын тоқтатты. Сондай-ақ 72 сағаттық виза уақытша алынып тасталды. Үрімжі, Бейжіңнен келетін азаматтардың билеттері айыппұлсыз қайтарылмақ. Қазақстанға Қытай мен өзге мемлекеттерден келіп жатқан азаматтар 14 күн бойы дәрігердің бақылауында болады. Сондай-ақ елімізде осы ауру бойынша инфекциялық ауруханалардағы төсек орындар саны 5 мыңға арттыру көзделген. Қазір коронавирус сарай қалған жағдайда 6 мың орын дайын. Медициналық мекемелер дәрі-дәрмектермен және де дезинфекция бұйымдарымен, қорғау киімдерімен толық жабдықталған. Тағы да қосымша қор жасақталмақ. Сондай-ақ Қазақстан дәрігерлердің біліктілігін арттыру үшін Қытайға жіберуге әзір. Бұл медицина қызметкерлерінен осы сынамаларды алып, тағы да күдікті жағдайлар болса, оларды дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының орталықтарына жіберу. Біз қазіргі таңда ресей әріптестерімізбен келісімге келдік. Ең бірінші ол Мәскеу қаласы, Новосибирск қаласы қасымызда. Күнара ұшақ ұшып жүр. Сондықтан біз екі күннің арасында осы науқастардың ауырватқанын лабораториямен дәлелдеміз, анықтамыз, осындай мүмкіншілігіміз бар.
әлемнің үрейін алған қауіпті вирусқа қатысты еліміздің денсаулық сақтау министрлігінің жанынан кол орталық іске қосылды. Нөмірі 1406 немесе 8-71-72-76-80-43. Азаматтар осы нөмірлерге тәулік бойы хабарласып, әлемдегі коронавирусқа қатысты ахуал жайлы сұрақтарына жауап алады. Сонымен бірге аурудың негізгі белгілері мен алдын алу шараларына байланысты пайдалы кеңес те беріледі. Арай Сүгірбай, Әліби Жүніс, Атамекен, Бизнес арнасы. Дендеп кеткен коронавирустың алдын алу мақсатында Қорғас халықаралық орталығы 15 ақпанға дейін уақытша жабылатын болды. Бұл кешен екі мемлекеттің қолғалған алғашқы трансшекаралық сауда экономикалық жобасы. Орталық негізінен сауда келісі сөздерін жүргізу, көрмелер өткізу, тауарларды өткізу, сақтау және тасымалдау, сондай-ақ қаржылық қызметтер көрсету алаңы ретінде пайдаланылады. Санаққа жүгінсек, өткен жылдың алғашқы 3 айында Қазақстан мен Қытай арасында 3 миллион тоннадан астам жүк тасымалданған. Бұл екі ел арасындағы тауар айналымы жыл сайын артып отырғанын көрсетеді. Жалпы халықаралық шекаралық орталыққа күніне 10 мыңға жуық турист келеді. Қытай халық республикасымен шектесетін шекаралық аймақтардың қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Алматы облысында 5 өткелі бар, қазір аудандық ауруханалардың барлығында. Қосымша 20 жатын орынды инфекциялық бөлімдер ашылды, осы ауруды алдын алу бойынша. Сонымен қатар әр бекетке қосымша 2-3 медицина қызметкерлері жіберілді. Оқшаулау аймағы бекітілді, қазір жағдай тұрақты. Бүгін күнге дейін ешқандай бір ауру жоқ мүмкін деген адам анықталған жоқ. Сондай ақ Шығыс Қазақстанның Қытаймен шекаралас кеден бекеттерінде де коронавирустың өршуіне байланысты қауіпсіздік шаралар күшейтілді. Халықаралық Майқапшаға өткізу пунктінде Қытайдан келген барлық адамдар тексеруден өткізіліп, арнайы құрылғымен қаралады. Ал Қытаймен шекаралас орналасқан Зайсан және Үржар аудандарында дәрігерлер арнайы дайындықтан өтіп, қауіпті вирус анықталғанда қалай әрекет ету керектігін үйренді. Енді алдағы уақытта осы өңірлерде коронавирус жұқтырған адамдарды эвакуациялау талаптарын меңгеру үшін оқу-жаттығу жұмыстары басталады. Айта кетейін, Майқапшағай халықаралық өткізу пункті Ресей, Қытай және Қазақстан азаматтары шекарадан өтетін ірі нысан болып табылады. Онда тек 90 айында ғана осы үш мемлекеттің 5000-нан артық адамы өткен екен. Осы шоу жоспар бойынша қазір барлық алдын алу іс-шаралары ұйымдастырып жүргізіліп жатыр. Жалпы біздің Шығыс Қазақстан облысында Қытаймен шекаралас екі аудан бар. Ол Зайсан ауданы және Үржар ауданы. Осы екі ауданда екі санитарлық бақылау посты бар. Бұл посттар келген жолаушылардың денсаулығын тексеру мақсатында провизормен жабдықталған, шекарадан өткен әрбір жолаушының дене қызуы өлшеніп отырады.